Биылғы көктемгі дала жұмыстарын қаржыландыруға мемлекет тарапынан 116,8 миллиард теңге кредиттік қаржы қарастырылған. Үкімет тарапынан субсидия тұқым шаруашылығын дамытуға, тыңайтқыштар мен пестицидтерді сатып алуға беріледі. Есесіне шаруа қожалықтарына да жоғары талап қойылып, рентабелдігі жоғары дақылдардың көлемін арттыру талабы қойылды. Кеңес қорытындысы бойынша облыстық әкімдіктерге қарақұмық картоп алаңдарын ұлғайту қажеттігі туралы хабар жіберілді. Мәселен, жергілікті атқарушы органдардың қарақұмықтың бұрын жоспарланған алаңын 89 мың гектардың орнына 103 мың гектарға дейін, картопты 197 мың гектардың орнына 209 мың гектарға дейін кеңейту ұсынылды. Егістік алқаптарын әртараптандыру жұмыстары солтүстік Қазақстанда осымен бірнеше жыл қатарынан жүргізіліп келеді. Майлы дақылдардың үлесі арттырылып, диқандар өнімді молынан ала бастады. Егісті әртараптандыру шеңберінде майлы дақылдар 950 мың гектарға немесе барлық егіс алқабының 22%-ке егілетін болады. Әлеуметтік маңызы бар дақыл қарақұмық алқабы 10 мың гектарға дейін жеткізілмек. Күзде 3 мың гектар алқапқа жерді жарыту жұмысы жүргізілді. Осындай алқапта қар тоқтату жасалды. Бұл болашақта жақсы егін жинауға мүмкіндік береді. Солтүстік Қазақстан облысын әлеуметтік экономикалық дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар жүзеге асырылады. Оның аясында облысқа жыл сайын қосымша 100 миллиард теңге бөлініп, аса маңызды салаларға жұмсалады. Кешенді жоспар инвестициялық жобаларды іске асыруды, тұрғын үй және өзге де инфрақұрылымды, әлеуметтік саланы дамытуды, сондай-ақ қоғамдық құқықтық тәртіпті және азаматтық қорғауды қамтамасыз етуді көздейтін 4 бағыттан және 87 іс-шарадан тұрады. Жоспарды іске асырудың жалпы сомасы 1,8 триллион теңге, оның ішінде республикалық бюджеттен 517,9 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 43,9 миллиард теңге, жеке инвестициялар 1,3 триллион теңге. Жоспар аясында 1,4 триллион теңге сомасына 64 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Агроөнеркәсіпте 52 сүт фермасы, 6 бордақылау алаңы, 2 құс фабрикасы, өңдеу кәсіпорындары және жылжай салынады. Өнеркәсіпте тау-кен байыту комбинаттары салынып, 10 жаңа басым жоба іске асырылады. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы әрі қарай дамытылады. Облыста жолдар жөнделіп, 98% сапалы болмақ. 2,3 миллион шаршы метр баспана саламыз, оның 500 мыңы әлеуметтік топтарға. Халықтың 93% сапалы ауызсумен қамтамасыз етіледі. Бюджеттің 35% денсаулық сақтау және білім салаларына бағытталады. Осының арқасында жаңа нысандар салынып, материалдық техникалық базасы жаңарады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, солтүстік қазақстандықтар атынан үкіметке үлкен қолдау көрсеткені үшін алғыс білдіремін. Жалпы өнер сапалы даму үшін жаңа импульске ие болады. Ең бастысы 26 мың жұмыс орны құрылатын болады. Қаржыландыру көлемін арттыру мен халықтың тұрмыс сапасын жақсыру өнердегі көші-қон үрдістерін тұрақтандыруға мүмкіндік беріп, жастарын тұрақтыруға және мамандардың келуіне қосымша жағдай жасайтын болады. Бұған білім беру мен денсаулық сақтау салаларын белсенді дамыту септігін тигізеді. Жоспарлы кешен аясында солтүстік Қазақстан облысында 2,3 миллион шаршы метр немесе 21,7 мың пәтер салынады. Қойма және сауда алаңдарымен қамтамасыз ету үшін Қызылжар сауда логистикалық хабы құрылады. Бұған дейін қабылданып жүзеге асырылған 3 жылдық жоспар өз нәтижесін берді. Осы мерзім ішінде жалпы өңірлік өнім көлемі 34%-ға, инвестиция 50%-ға, ауыл шаруашылығы өнімін өндіру 54%-ға, ал өңдеу өнеркәсібі 37%-ға өскен. Жалпы өңірлік өнімдегі бизнес үлесі 5%-ға ұлғайған. Көптеген әлеуметтік мәселелер шешілді. Мен айтатын болсам, осы кейінгі соңғы 3-4 жылдың ішінде өңіріміз қарқынды дамып келе жатыр деп. Өйткені бірнеше сондай ірі көлемде инвестиция тартылды өңіріміздің экономикасына. Біздің облыста еркін даму экономикалық өмір аймағы құрылған болатын. Соның арқасында өңірімізге бірнеше ірі жобалы инвестиция тартылып келеді. Бүгінгі күні
сол жобалардың орындалу бағытын біз көріп отырмыз. 2025 жылға дейін солтүстік Қазақстанда ірі жобалар жүзеге асырылады. Оның ішінде 20 жоба өңдеу өнеркәсібіне қатысты. Биыл жиһаз плиталарын шығару, дәрілік заттар өндірісі, сонымен қатар қағаз бен картон жасау бойынша жобалар іске қосылады деп жоспарланған. Мамыр айында электротехникалық зауыттың құрылысы аяқталмақ. Кәсіпорынның өнімдері экспортқа шығарылады деп күтілуде. Біздің компаниямыз осы арнайы экономикалық аймақта завод салуда жоспарлап отыр. Бүгінгі күнде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Жобамыз бойынша бұл проектте 300 адамға орын ашылып, және 12 мыңдық жылына 12 мыңдық штук дана өнім шығаруға жобаланып отыр. Жалпы кешенді жоспар аясында 5 жылдың ішінде 1,8 триллион теңге бағыттау көзделіп отыр. Айта кетсек, облысқа инвестиция тарту, жаңа жобаларды іске асыруға, сапалы жұмыс орындарын құруға және өңір экономикасының жаңа құрылымын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Биыл аймағымыздың егін жайларының алаңы шамамен 4,3 миллион гектарды құрамақ, оның 2,9 миллион гектарына дәнді дақылдар себіледі. Алқаптарды әртараптандыру жұмыстары биыл да жалғасын таппақ. Майлы дақылдар 950 мың гектар, көкөністер 6,1 гектар, картоп 3,1 мың гектар жерге егілмек. Жемшөп алқабы 329,4 мың гектарды құрайды. Әлеуметтік маңызы бар қарақұмық дақылының алқабы 10 мың гектарға дейін ұлғайтылмақ. Былтырғы жылмен салыстырғанда облыс бойынша қарақұмық алқабы небәрі 4,2 мың гектарды құраған екен. Жерді тиімді пайдалану мақсатында шаруалар биыл да жәрдемсіз қалмайды. 2021 жылға аграрлық секторды дамыту үшін жалпы 45 миллиардтан астам субсидия теңгеге субсидия қарастырылған, оның ішінде өсімдік шаруашылығына 17 миллиардтан астамы қарластырылып отыр. Форвардтық сатып алу бағдарламасы бойынша 14 миллиард теңгеге 53 өтінім бүгінгі күні қарастырылып мақұлданған болатын. Бүгінгі күні шаруашылықтардың техникалары 99% дайын тұр, дейді мамандар. Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандардың мәліметінше, жауапты науқанға 13 мыңға жуық трактор, 15,3 мың дән сепкіш, 1,2 мың заманауи өнімділігі жоғары егіс кешендері жұмылдырылады. Сондай-ақ жыл басынан облыс диқандары 8,3 миллиард теңгеге қосымша 523 бірлік техника мен жабдық сатып алған. Өткен жылмен салыстырғанда 47% артық. Аграрийлер жанар жағармай материалдармен де қамтылған. 68 мыңнан артық тонна жана жағармай қажеттілікті құрайды. Бұл қажеттілікті операторлар орындайды. Қазіргі уақытта операторлар анықталған болатын, және наурыз айынан мамыр айы бойы қамтамасыз етілетін болады жана жағармай мен. Жана жағармайдың нақты бағасы анықталды. Ол 172 теңгеден аспайтын болады. Күзде облыс аграрийлері 3 миллион гектар егін алқабында сүдігер жырту жұмыстарын жүргізді. Бұл ылғалды сіңіріп алуға және азоттың жиналуына сеп. Сондай-ақ 2,5 миллион гектар алқапқа 160 мың тонна минералды тыңайтқыш енгізу жоспарлануда. Бұл өткен жылғы деңгейден 18,5% артық. Барлығы 479 мың тоннаны құрайды. Сонымен қатар элиталық жаңа сорт жаңарту үшін элиталық тұқымдарды әкелуде. Жалпы сорт жаңартуды биыл 8,9% жеткізу жоспарлауда, немесе ол 43,9 мың тоннан элита енгізу болып табылады. Барлығы ойдағыдай болса, шаруалар көктемгі дала жұмыстарына мамырдың 15-нен кейін кіріседі. Бірақ бұл биыл молынан жауған қардың еруіне байланысты болмақ. Облыста жауған қардың биіктігі 12 сантиметрден 54 сантиметрге дейін жетеді, ал кей жерлерде топырақ 150 сантиметрге дейін қатқан. Согласно прогнозу запаса влаги в почве, көктемгі дала жұмыстарының басталуы топырақтағы ылғал қорына байланысты болады. Шалақын ауданында және Мағжан Жұмабаев, Демирязев және Жамбыл аудандарында топырақтың ылғалдылығы 80-108% құрайды. Яғни бұл аталған аудандарда егістік науқанының уақытылы бастауға оңтайлы көрсеткіш. Айта кеткен жөн, былтыр Айыртау, Есіл, Қызылжар, Мамлют және Шалақын аудандарында 1 гектар жерден шамамен 17-20 центнер өнім алынған болатын. Биыл да бұл көрсеткіштерге қол жеткізу жоспарлануда.
Қызылжар клубының футболшылары Қазақстан премьер-лигасының кезекті матчына дайындықты бастап кетті. Осы ретте ел біріншілігінде өнер намысын қорғайтын спортшылармен облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов кездесіп, былғары доп шеберлеріне алдағы кездесулерде сәттілік тіледі. От имени Акима области Кумар Иргебаевича. Құрметті спортшылар және жанкүйерлер, облыс әкімі Құмар Иргебайұлының атынан сіздерді жаңа маусымның басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Өздеріңіз жақсы білесіздер, пандемияға байланысты өткен маусым бізге оңай болған жоқ. Соған қарамастан өңіріміздің аяқ топшылары өздерінің тынымсыз жаттығуларының арқасында бірнеше кездесуде намысты қолдан бермеді. Сол себепті біз сіздерге осы ырғақты жоғалтпай, алдағы ойындарда да жақсы нәтижеге қол жеткізуді тілейміз. Жаңа маусымда өнердің намысын қорғайтын футбол құрамасындағы 24 ойыншының 12-сі жаңадан келген спортшы. Аяқ допшылар маңызды кезеңге дайындығын қаңтардың 15-і мен наурыздың 5 аралығында Түркия елінде білікті бапкерлермен бастаған. Сонымен қатар ол жақта 12 жолдастық кездесу өткізді. Нәтижесі жаман емес. Наша команда произошли изменения. Командада бірқатар себептерге байланысты өзгерістер болды. Ойыншылар құрама және жаттықтырушылар штабы жаңарды. Осыған қарамастан алдағы ойындарда қоржынымызды жаңа жеңістермен толтырамыз деген сенімдемін. Бас бапкердің айтуынша, команданың барлық 24 ойыншысы алдағы ойынға сақадай сай. Айта кеткен жөн, өткен турда жерлестеріміз сырт алаңда Тараз қаласының футболшыларымен кездесті. Ойын тен түсіп, қызылжарлықтар бір ұпай жинады. Жергілікті команда енді өз алаңында қарағандылық Шахтер командасын қабылдамақ. Естественно, была ситуация непростая для нас в плане подготовки. Әрине, дайындық кезінде біраз қиындыққа тап болдық. Ауа-райы қолайсыз болып, спортшыларымыз жаттыға алмады. Бірақ соған қарамастан өткен ойында ұпай алып, жақсы нәтиже көрсеттік. Енді басты мақсатымыз осалған бетімізден қайтпай тек жеңіс тұғырынан көріну. Кездесу барысында былғары доп шеберлері клубы атынан облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа 15-ші нөмірлі, ал оның бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетовке 7-ші нөмірлі жейде мен шарф сыйға тарту етті. Айта кетейік, өнер спортшыларының қарағандылық Шахтер командасымен ойыны сәуірдің 5-і сағат 15:00-де басталады. Жыл басынан қала аумағында 47 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 6 адам қаза тапқан. Бұл көрсеткіш былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 2 есеге көп. Көбіне жеке сектордағы үйлер отқа оранады. Морозная зима повлияла на увеличение. Жыл басынан 6 адам өрттен қаза тапса, 18-і жарақаттанды. Қаңтар айынан 47 өрт оқиғасы тіркелсе, оның 60% жеке секторда болған. Сондықтан бүгінде бұл аудандарда рейдтік шараларды жиілеттік. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жүйелі түрде рейдтік іс-шараларға шығады. Олардың сөзінше, пәтерде газ баллонын қолданудың арты үлкен апатқа алып келуі мүмкін. Газ баллондарын көпқабатты үйде қолданудың қауіпті екенін барлығымызға мәлім. Халыққа да осы мәселені барынша түсіндіру қажет. Қоғамдық кеңес мүшелерінен көмек сұраймыз. Бұл түйткілді шешу керек. Газ баллондарын дұрыс қолдануды үйренуіміз керек. Мұнда пәтер иелері кооперативтерінің өкілдері отыр. Барлығымыз бірге бір шешімге келсе. Қоғамдық кеңес мүшелері Петропавл қаласының бюджетінде кеңінен талқыға салды. Былтыр қала көшелеріндегі қарды сыртқа шығару жұмыстарына 700 миллион теңге жұмсалған. Ал биыл бұл мақсатқа 600 миллион теңге бөлінген. Қалалық әкімдік өкілдері биыл қардың қалың жауғанын айтып, бұл қаражат жетпейді деп отыр. Қалалық қоғамдық кеңес мүшелерінің пікірінше, халықтың әлеуметтік осал тобына жататын азаматтарға бос жұмыс орындары туралы SMS хабарлама жіберуге қаржы көп бөлінген. Біз өз базамыздағы жұмыссыз отырған азаматтарды бос жұмыс орындары жайлы хабарландыруға міндеттіміз. Сондықтан оларға SMS хабарлама жібереміз. Бұл қызмет барлық байланыс операторына бірдей 12 теңгені құрайды. Бұл жұмысқа бюджеттен 1 миллион теңге бөлінген. Айта кеткен жөн, қалалық бюджет есебінен төленетін шығындар көлемі 532 миллион теңгеге дейін ұлғайған. Қалалық мәслихаттың сессиясын тікелей эфир арқылы жүргізуге мүмкіндік беретін құрылғыларды сатып алуға 2,7 миллион теңге жұмсалады. 6 миллионға жуық қаражат мемлекеттік қызметкерлерге сәйкестендіру карталарын беретін е-қызмет ықпалдастырылған ақпарат жүйесін орнатуға бөлінеді. Қаланы абаттандыру, көшелердегі қарды сыртқа шығару жұмыстары тағы бар. Осының бәрін тілге тие кеткен Петропавл қаласы әкімдігінің экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімінің басшысы Жанболат Батырбек шаһар бюджетін 532 миллион теңгеге дейін ұлғайтуды ұсынды.
отдел занятости и социальных программ предлагаем. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне қарастырылған қаражатты 34 миллионға дейін ұлғайтуды ұсынамыз. Оның 24 миллион теңгеге жуығы интернационал көшесі 21-ші үйде болған жарылыстан зардап шеккен азаматтарға компенсация ретінде төленеді. Қаржы бөлімінің және тұрғын үй шаруашылығы және автомобиль жолдары бөлімінің бюджеттерінде ұлғайту керек. Жоғарыда аталған 532,2 миллион теңгенің барлығы нақты бекітілген жоспар бойынша игеріледі. Бұл ұсынысты қалалық мәслихаттың депутаттары бір ауыздан қолдады. Жиында қала бойынша жер салығын 50%-ке дейін ұлғайту ұсынылды. Сессияға қатысқан қала әкімі де депутаттарға ұсыныс пен өтініш айтты. Шаһар басшысының сөзінше, қаланы абаттандыру бағдарламасы бойынша құрылыс нысандарында еңбек ететін жұмысшы тапшы. Күні кеше үкімет отырысында солтүстік қазақстан облысының 2021-2025 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспары бекітілді. Оған сәйкес өңірімізді, қаламызды дамытуға қыруар қаржы бөлінгелі отыр. Осы орайда қаладағы ең өзекті тұрғын үй мәселесіне үлкен көңіл бөлінеді. Сондықтан биыл 22 үй тұрғызып жатырмыз. Ал мамыр айында тағы 9 тұрғын үйдің құрылысын бастамақпыз. Бірақ құрылыста еңбек ететін жұмысшы тапшы. Тиісінше қала әкімі депутаттардан жұмысшы тартуға қолғабыс етулерін сұрады. Оның айтуынша, құрылыс алаңында жұмыс істеуге 1,5-2,000 адам қажет. Севказэнерго акционерлік қоғамның бас директоры Игорь Татаровтың айтуынша, тарифтің көтерілуіне электр станцияларындағы шығындардың артуы себеп болып отыр. Жылу энергия орталығы нысандарына жаңарту жұмыстары қажет. Соңғы жылдары кәсіпорынның күрделі жөндеу жұмыстарына қаражат жинау мүмкін болмаған. Проблема наша сегодня, егер бізде тиімді тариф бекітіліп, қаражат қоры болса, біраз жаңғырту жобаларын жүзеге асырушы едік. Егер жағдай осылай қала берсе, бірнеше жылдан кейін қыста қаланы қажетті жылумен қамтамасыз етуге кәсіпорынның қуаты жетпей қалады. Қазір біздің жөндеу жұмыстарына ақшамыз жоқ. Қуат өндіретін компанияның жағдайы осындай. Желі тозған, жабдықтар ескірген. Салдарынан былтыр кей секторларда кішігірім апат та болған екен. Конкретно, например, Петропавловская ТЭС-2 износ составляет 57%. Қаламыздың энергия көздерінің көп бөлігі өткен ғасырдың 60-70 жылдарында іске қосылған. 2020 жылдың соңында Қазақстандағы энергетикалық активтердің тозуы 53%-ті құрады. Тиісінше генерация секторындағы негізгі шығындар оларды қажетті күйде ұстауға бағытталды. Энергетика секторы толық модернизацияны талап етеді. Станциялардың жұмыс қуаттылығымен қоса жұмысшылардың жалақысын да арттыру аса маңызды. Айлықтың мардымсыздығынан энергетика саласынан жүздеген маман кеткен. У нас сейчас нехватка в районе 300 человек у нас. Біздің кәсіпорындағы орташа жалақы шамамен 163 мың теңге. Бүгінгі күні жұмыс істеп жүрген мамандарды жас деп айта алмаймыз. Оқу орындарында электроэнергия мамандығына жастар оқуға түспейді. Болашақта бұл мәселе шешіледі деген үміттеміз. Энергия өндіруге қажет шикізат бағасы мен оны тасымалдау шығыны да артқан, бюджетке төленетін міндетті төлемдер тағы бар. Осы себептерден электроэнергиясын өндірудің тарифтері түзетіліп отыр. Әйтпеген жағдайда тұтынушы мүлдем жарықсыз қалуы ықтимал. Елімізде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы жалғасып жатыр. Биыл ол тәуелсіздіктің 30 жылдығына орайластырылып отыр. Қазіргі таңда жобаның 4-ші кезеңі қатысушыларына дауыс беру басталды. Айта кетейік, өңірде қатысушылардың өтінімдерін қабылдау 22 ақпан мен 21 наурыз аралығында жүзеге асырылды. Осы уақыттың ішінде 7 номинация бойынша 139 үміткерден өтінім келіп түсті. Солардың қатарына өңірге танымал Шыңғыс Құрбанов, Владимир Вич Чинка, Наил Абраев, Гүлбақша Мұсабаева, Сәлімхан Сабитов сынды белсенді азаматтар бар. Негізі халықтық дауыс беру сәуірдің 12-сіне дейін 100 жаңа есім .рух.кз сайтында жүргізілетін болады. Айта кетейік, осыдан 4 жыл бұрын облыстан Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына 330 үміткер ұсынылған еді. Сол жылы 8 адам жеңімпаз атанды. Биіктен көрінгендердің ішінде өнердің өсіп өркендеуіне сүбелі үлес қосып жүрген Геннадий Зенченко, Күлбарам Баязитова, Татьяна Кучер, Гарик Берницан сынды жандар бар. Арнайы жобаның мақсаты өмір сүрудің әр түрлі салаларында жоғары нәтижелерге қол жеткізген отандастар мысалында халық арасында табысты болу идеясын ілгерілету. Өтінім қабылдау 7 номинация бойынша өтеді. Медицина, білім, ғылым және инновация, экология, мәдениет және спорт, бизнес және қоғам. Су
тасқынына әзірлік шаралары күшейді. Қауіпті аймақтарда жұмыс қызған. Солардың бірі Қызылжар ауданындағы Тепличное елді мекеніне апарар жалғыз жол. Мамандардың айтуынша 700-ден астам тұрғыны бар ауыл су құрсауында қалуы ықтимал. Биыл Қызылжар ауданында қыс бойы жауған қар жылдағы мөлшерден 2 есе көп. Су тасқыны болған кезде Тепличное ауылына апарар 2,5 шақырым жолды су шайып кетеді. Табиғи апат зардабын азайту мақсатында құма келініп, жұмысшылар жолдың шетін көтеріп жатыр. Мне 5000 кубометр жер әкелінді мұны Тепличный селосына. Тағы да ауыр техника жұмыс істеп жатыр. Әр жақта 105 метр сол жерді қосамыз деген ойымыз бар. Сосын қорғанысты жоғарырақ көтеріміз. Дәл осындай жұмыстар облыс орталығында да жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні 240-қа жуық жерлесіміз тұратын жеке секторларда, соның ішінде Ойқала, Заречный кентіндегі тұрғын үйлерге су кірмеуі үшін бөгеттер жасалып, Есіл өзенінің жағасына инертті материалдар төселді. Бұдан бөлек қар шығару, кәріз жүйелерін тазалау секілді жұмыстар жүргізіледі. Управлением по ЧС города Петропавловска совместно Төтенше жағдай басқармасы, полиция басқармасымен және волонтерлік ұйымдармен бірлесе отыра тұрғындар арасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Халық арасында біз су басу кезінде қандай сақтық және қауіпсіздік ережелерін ұстану қажеттігін түсіндіреміз. Бүгінгі таңда 1500-ға жуық жер үйді аралап шықтық. Сонымен қатар тұрғындарды уақытша орналастыру орындарда дайындалған. Су тасқыны зардабын азайтуда құтқарушылардың дайындығы маңызды рөл атқарады. Жедел әрекет ету үшін күштер мен құралдар тобы құрылды. Оның құрамына құқық қорғау органдарының, Ұлттық ұланның төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері кірді. Бұл 500-ден астам адам, 155 техника. Ал жұмысшылар мен техника жетіспеген жағдайда жергілікті атқарушы органдар резервті қосады. Жалпы біздің солтүстік Қазақстан облысының төтенше жағдай департаментте негізгі 7 топ құрылды. 160 адам жеке құрам және 32 техника көрсетілген. Жалпы енді қолданылатын техника ол жаңағы жоғары өткізгішті техника, су соратын арналған сорғылармен және жүзу құралдармен жабдықталған және тағы да басқа шанс құралдармен жабдықталған. Егер су тасқыны қиындаған кезінде және осы ұлттық гвардияның өкілдері де көрсетілген 60 адаммен және 3 техникамен көрсетілген. Сонымен қатар құтқарушылар 190 тонна жанар жағармай, 32 мың тоннаға жуық инертті материал және 28 мың дана қап дайындады. Үлкен судың келуіне дайындық әлі де жалғасады. Коронавирусқа қарсы вакцина алғандардың бірі облыстық көпбейінді аурухананың бас дәрігерінің орынбасары Руслан Әбетов. Ол індет басталғалы алғы шепте жүрген дәрігерлердің бірі. Ақпан айында алғашқылардың қатарында коронавируске қарсы вакцина алған. Бірінші күні өзімді әлсіз сезіндім, алайда кейін жағдайым жақсарды, дейді ол. В рамках начала массовой вакцинации против COVID-19 елімізде қазіргі уақытта жаппай вакцина егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мен өзімде алғашқылардың бірі болып екпе салдырдым. Спутник V вакцинасының тек пайдасы болмаса, зияны жоқ. 22 ақпан күні мен екпенің екінші компонентін қойдырдым. Ешқандай ауыртпалық, әлсіздік сезгенім жоқ. Қазіргі уақытта солтүстік Қазақстан облысында 2063 адам коронавирусқа қарсы вакцинаны толық алған. Олардың барлығының жағдайы жақсы. Жалпы вакцина егілгендердің саны 4566 адам. Спутник V вакцинасы ең алдымен дәрігерлер мен полицейлерге және мұғалімдерге қойылды. Келесі кезек ниет білдірген өңір тұрғындарында. На данный момент 152 человек. Біздің көпбейінді аурухана бойынша қазіргі уақытта 152 адам вакцина алды. Әлемді жаулаған індетпен дәрігерлер күнде күресіп жүр. Қазір өңірде жағдай тұрақты. Осы көрсеткішті сақтап қалу үшін барлық өңір тұрғындарын індетке қарсы вакцина алуға шақырамыз. Жалпы бүгінде өңірде 6670 медицина қызметкері бар, ал оның 33% вакцина алды. Бұл 2206 адам. Облыстық олимпиаданың мақсаты қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша жоғары ғылыми пәндік білімі бар облыстың үздік педагогтерін анықтау. Кәсіби біліктілікті арттыру, сондай ғылыми білімді насихаттау. Күлтай Жықышева 32 жылдан бері Лабанов орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі. Олимпиадаға бұған дейін де қатысқан. Большое время я работаю в школе, мои ученики, многие из них пошли по моим стопам. Мен орыс мектебінде қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ беремін. Білім саласында 30 жылдық жұмыс өтілім бар. Жыл сайын
түрлі олимпиадаларға қатысу арқылы өз-өзімді сынап отырамын. Мұғалімдер жас ұрпақпен тікелей жұмыс істегендіктен біз үнемі жаңа ақпаратқа талпынуымыз тиіс. Бүгінгі олимпиадада өзімді көрсете білемін деген ойдамын. Олимпиаданың алғашқы аудандық кезеңіне 335 ұстаз қатысқан. Оның ішінде орыс мектебінде қазақ тілінде сабақ беретін 13 мұғалім және қазақ мектебінде білім беретін 17 ұстаз сынақтан сүрінбей өтті. Пән мұғалімдері эссе жазып тапсырады. Екінші оқытушылардың дайындап әкелген портфолиолары бар. Сол портфолио негізінде бағаланады. Екінші кезеңде, үшінші кезеңде өздерінің дәстүрлі әртүрлі сабақ деңгейінде байланысты сабақтардан үзінді береді. Пән олимпиадасының жеңімпаздары сертификаттармен марапатталмақ. Оқу орны 2015 жылы Жұмабек Ташеновтың есімін алды. Бұл оқиға оның туғанына 100 жыл толуына орайластырылды. Мектеп аумағында ескерткіш орнатылған, қайсар рухты азаматтың өмірін, шығармашылығын баяндайтын көптеген стендтер ұрпақтардың осы тұлғаға деген терең құрметін көрсетеді. Жұмабек Ахметұлы туралы көптеген манағы ақпараттарды жинастырдық. Сол кездегі өзіміздің қазір бітіріп кеткен түлектеріміз Жұмабек Ахметұлы туралы ғылыми жоба жазып, Алматы қаласына дейін барып, сол ғылыми жобаларын қорғап, жүлделі орынға ие болып келген болады. Жұмабек Ахметұлы ұлт үшін отқа түсе кемейтін, суға салса батпайтын рухы мықты тау тұлға болды. Әдебиетте оның өмірі қысқаша сипатталады. Қоғам қайраткерінің саяси қызмет жылдарында солтүстік Қазақстанның әл-ауқатын жақсартуға қосқан үлесі баға жетпес. Политбюрода НАТО-тың өлкесін Россияға береміз деген қаулы шығармақсыздар. Мен бұл қаулыға қарсы болғанды, вообще бұл жинасқа да қарсымын. Бор беруге қазақ елі, өзі егеменді ел, мемлекет, соны қалай келіп, Россияны қарамағына бересіндер. Қазақстан совминің председателі бола тұра, бұл мәселені политбюроның қаулы заседаниесі шығаруға да қарсымын. Болмайды, қазақ өзі мемлекет. Сондықтан беруге болмайды. Бүгінгі шараға ардагерлер, облыстың құрметті азаматтары, сондай-ақ Жұмабек Ахметұлымен бірге жұмыс істегендер әріптестері қатысты. Олар қазақ қайраткерінің ескерткішіне гүл шоқтарына кеп, оқушылар дайындаған дәрісті тыңдады. Көрнекті ғұламалармен салыстырғанда бұл кісіні қазіргі таңда көбісі біле бермейтін шығар, бірақ та ертеңгі болашақта бұл кісінің есімі тарихта үлкен әріппен жазылса, біз оған өте қуанышпен, өте мақтанышпен қарайтын боламыз. Себебі осындай азаматтардың барлығы тарихта өз аттарын қалдырды. Жұмабек Ташенов 1986 жылы қайтыс болды. Бүгінде саяси қайраткердің еңбегі қазақ тарихының бір бөлігіне айналды. Республикалық турнирге Қазақстанның 6 қаласынан 80-нен астам спортшы қатысып жатыр. Шымкент, Көкшетау, Қарағанды, Семей балуандарымен қатар жерлес спортшылар бас жүлде үшін бақ сынасады. Балуандар 9 салмақ дәрежесі бойынша мықтыларды анықтайды. Бүгінгі жарыс тұлпар мен тулаған жобасы аясында Апамыз батырға арналған және де солтүстік Қазақстан университетінің ректор кубогының Қазақстан республикасының бірінші болып отыр. Және осы университетімізде. Және де бүгін ертең екі күн болады жарыс. Спорттық жарыс республикалық деңгейде өтіп жатқан біздің облыс университетімізде бұл бірінші рет. Біз осы жарысты ары қарай жалғастырамыз деген ойымызда бар. Қарағандылық Заккар спорт клубынан республикалық турнирде 4 балуан күреседі. Олардың біреуі күміс жүлдеге ие болды. Спортшыларды қолдауға қарағандылық қазақ күресі клубының президенті Абай Зікіров келді. Біз бұл турнирге жылда келеміз. Былтыр ғана болмады. Оны ауру карантиннің арқасынан енді биыл соған қуанып келдік. Бұл бізге бір жылға старт береді. Жаңағы спортсмендердің қандай қалды екенін, қалай екенін соны көрсетеді. Турнир жақсы ұйымдастырған. Кілемге алғашқылардың бірі болып Қызылшар арландары спорт клубының мүшесі Бекхан Қалиасқаров пен Шымкент қаласынан келген балуан шықты. Тартысты сайыста солтүстік қазақстандық спортшының асығы алшысынан түсіп жеңіске жетті. Қарсыластар мықты, дайындықпен келген, бәрі оңай емес, қиын болды. Турнирлар осылай жиі көбірек болып тұрса, балуандар үшін жақсы болушы еді. Көп уақыт үзіліс болып қалды. Турнир қорытындысы бойынша жеңіске жеткен командаға 300 мың теңге көлемінде ақшалай сертификат беріледі. Сонымен қатар барлық жеңімпаздар құрмет грамоталарымен және медальдармен марапатталады. Ал салмақ дәрежесіндегі жеңімпаздарға 50 мың теңге көлемінде қаржылай сыйақы беріледі.